Karındasım nasıl sizge? Mağan? Ya, sizdiki. Sen kaldınız o zaman? Jo, oyna oytam. Oyunga katısı alıp berek onu. Sağ olunuz. Armısızlar, hürmetli körmen, bul oljalı otbası bağdarlaması, esimim Bauırjan Orda. Күн булыңгыр болған менен бәрібір көктемнің лебі сезіліп тұр. Көшеде күн жетіспегенмен ойынға қатысушылардың көңілі күндей жарқырап тұр деген үміттеміз. Ал мен іздеген үй міне кетті мендеше. Елі бесінші пәтер болу керек, ұмытпасам. Күтіп отырған адамдар болса, қазір ашу керек. Да? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Олжалы отбасы бағдарламасы. А, өте қуаныштымыз. А, есікті ашасыз ба? Аха, ашпа. Рахмет. Мінекей 7-ші қабаттамыз. Ал ойынға қатысушымыздың есімі Данил Қайратұлы. Қоңырауды басайық. Саламатсыз ба? Ассалаумалейкум, қош келдіңіз. Олжалы отбасы бағдарламасы. А, өте қуаныштымын. Осылай табалдырықтан шығып амандасу керек, өте дұрыс. Қазақтың несі ғой, табалдырықта тұрып амандасу керек, или шығып, или кіріп. Иә. Данил, енді ойынның шарты бойынша кіре берістегі сұрақ бар. Осыған жауап берсеңіз, мына 3000 теңге сіздікі болады. Ал жауап бермесеңіз, мен бұрылып кетіп қалуым мүмкін, білесіз ғой. Мен ала берейін оны. Ойынның шарты ғой. Қай сан шексіздік белгісіне ұқсайды? Ол енді әрине... Оңай сұрақ, жеңіл сұрақ. Жеңіл сұрақ, жаңағы... Шексіздіктің белгісі. Сегіз деген сан шексіздіктің белгісі. Сегіз саны шексіздік белгісіне ұқсайды. Тіпті сондай ұқсайды емес, дәлме-дәл десек те болады. Жарайсыз, Данил мырза. Рахмет, рахмет. Міне, алғашқы кіреберістегі сұраққа жауап беріңіз, енді кірсек болады. Кіріңіздер, аха, жол ашыңыз. Ал, кіреген деше, төрлетейік. Кіріңіз, аха, төрлетіңіз, мұны қай жақтан бастайық? Бәрібір қай жақты көрсетесіз? Кіріңіз, аха. Онда, ал енді мынау біздің шаңырақ, мына бөлме біздің жаңа балалардың бөлмесі. Бір екі ұлым, бір қызым бар. Үшеуі де осы бөлмеде. Екі ұл, бір қыз. Иә, қызымыз әлі кішкентай, әжесі біздің қасымызда. Сон кейін, пока осы жерде ұлдар. Жақсы, кеме, мынандай осындай балалардың бөлмесін көрген кезде қайтадан бала болғым келіп кетеді. Қайтадан балалық шаққа оралғым келіп кетеді, бір сондай бір керемет. Жақсы? Ас бөлме ғой енді? Иә, бұл ас бөлме. Жаңағы үйдегі ханшайымның бөлмесі десе болады. Өзінің жеке кабинеті десе. Жарайды, кеттік келесі бөлмеге. Ал енді бұл қонақ бөлме? Басты бөлме дейсің ғой, қонақ. Біз енді қонақ күткен жақсы көреміз ғой. Қазақтар жақсы көреді қонақ. Әр қонақтар ырыс бар деп сол. Иә. Осы бөлмеде. Дұрыс. Ойында осы жерде өтеді. Ойында осы жерде өтеді, аха. А, командаларыңыз да дайын екен мінекей. Көріп тұрмыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Ой, барлық қолменен мұндасыздар ғой, саламатсыздар ма? Ендеше, орыс тартырыс жоқ демекші, бастайық ойынды. Бастайық. Ойынның шарты. Қойылатын сұрақ саны 10. Бесеуі оңай, бесеуі қиын. Оңай сұрақтардың құны 3000 теңге. Қиыны үшін 7000 теңге беріледі. Көршіңізден бір рет көмек сұрай аласыз. Бір сұрақтан қателессеңіз, ойынды ары қарай жалғастыруға болады. Екінші рет жаңылсаңыз, ойын тоқтатылады. Босағада қойылатын сұрақтың құны 3000 теңге. Ойын нәтижесі қандай болса да, бұл ақша сізде қалады. Барлық сұраққа жауап берсеңіз, супер ойын ойнауға ұсыныс жасалады. Сұраққа бір минутта дұрыс жауап берсеңіз, жеңген сомаңыз 2 есеге артады. Ал сонымен қымбатты ойыншылар, енді ойыншылар деп айта берсек болады шығар, иә? Енді команданың капитанын сайлауымыз керек, бірақ енді сіздер сайлап та қойыпсыздар. Данил, ол команда капитаны, иә? Ендеше команда капитанына сөз берейік, ойынды бастамастан бұрын таныстырсын, өзінің командасында кімдер бар, кім болып келеді деген сияқты. Мыңның жүзін білгенше бірдің атын біл деген
қалыппыз, сондықтан да ойынның алдында бірінші танысып алғанымыз дұрыс болар еді, иә? Рахмет. Енді таныстырып өтетін болсақ, мына отырған, бірінші отырған менің інім, туған інім, аты Дамир. Дамир. Мен оның інім. Иә, сен, аға, сенің туған. Екінші Гүлфайрус, Дамирдің жұбайы, келін бала. Рүстем, жаңа мен жұбайымның інісі, Аминка. Шымкентте қайным дейді ғой, қайным. Қайным, аха. Бір жақта балдыз дейді, қайныңыз ғой. Есімі? Рүстем. Рүстем. Дару, бұл кісінің аты Амина. Қайын, жаңа балдызым. Мадинаның несі, сіңлісі. Мен жұбайым, Мадина, жаным. Осыдан 10 жыл болды. Менің қызым. Мен қызымдан бастап алдым ғой. Содан бастау керек еді ғой. Үлкен кісіден бірінші бастау керек еді. Кәусар. Кәусар. Кәусарға бір шапалақ ұрып тұрсаңшы. Кәусар, Кәусар. Үлкен немесе Алдияр. Бұл бауырымыз Қайрат Алдияр бұл аты. Өзі актер, жаңағы абай оқуларда бірінші орын алған сондай бала, өнерлі бала. Жалпы жанұямыз өнерлі бәрі. Мына кісі Мадияр деген, бұл да актер, әнші, өлең айтады. Мына жерде отырғанның бәрі жай адамдар емес енді. Онда өздеріңіз ойнай беріңіздер, мен кете берейін. Білің актер әншілер отырған кезде мен не қыламын? Спорт шебері бар, актерлары бар деп бәрі осы жерде отыр енді. Жақсы, таныстық, білістік. Ендеше ойынға кіріссек болатын шығар. Көңіл күй жақсы ғой? Жақсы. Жеңіске жетеміз бе? Жетеміз. Бұрсап айқайлатып бәріміз. Жеңіске жетеміз бе? Жетеміз. Ой, бәрекелді. Кеттік ендеше. Ойын басталды. Осы жерден дайындалыңыздар. Енді әзірше жеңіл сұрақтар. Бірінші сұраққа Даниэль есіктен кірген бойда жауап берді. Екінші сұрақ. Кіші жүздің ең атақты биі кім болған? Кіші жүз. Қазақтың маңдайына біткен өзі үш би бар. Я, Қаражорға, Қызылөрік, Ақмаржан демеңіздер үш би дегенге. Қазылөрік би, ортаңызға би. Әйтеке би кіші жүз болған. Сонымен нешеншілік? Әйтеке би. Әйтеке би кіші жүздің ең атақты биі деп шештіңіздер, я? Әйтеке би кіші жүздің ең атақты биі және төрт қара руынан шыққан. Сондықтан да жауаптарыңыз дұрыс. 3000 теңге қанжығаларыңызға қосылды. 3000 теңге тағы қосылды. Жалпы сомаңыз 6000 теңге. Келесі сұрақ. Судың химиялық формуласын атаңыз. H2O. Иә. H2O. Жауабыңыз дұрыс. Тағы да 3000 теңге қанжығаларыңызға қосылды. Жалпы ұпай саны 9000 теңге. Өте жақсы ойын көрсетіп жатырсыздар. Келесі сұраққа көшейік. Жер ұйықты іздеген жырау кім? Жер ұйықты іздеген жырау. Желмаяға мініп ап, желіп-желіп еседі. Жер ұйықты іздейді. Жер ұйық іздеді. Жырау. Білесіздер, бәріңіз жақсы білесіздер. Оңай сұрақ. Білесіздер ба? Асанғайдың. Асанғайдың ба? Иә. Солай сұрақ. Ал енді жауап бар ма? Барлығымыз келсе, келе, бір шешім қабылдадық. Кім жауап береді? Дамир, Мадина? Мадина жауап береді. Дамир? Кім жауап береді? Мадина жауап береді. Асан Қайға. Жырау желмаяға мініп, жер ұйық іздеген жыраудың есімі? Дамирге қарап дұрыс емес жауап деді. Дұрыс дұрыс деп айта беретін сияқты болды. Асан Қайға, дұрыс! Қанжағыңызда 12000 теңге бар. Ойынды әрі қарай жалғастырамыз. Келесі сұрақ. Енді бұл жеңіл сұрақтар топтамасының ішінде соңғысы. Өкінішке қарай. Мұқият болыңыздар. 0.12 километрде қанша дециметр бар? Нөл бүтін оннан екі километрде қанша дециметр бар? 20 дециметр болды. Точно? Иә, вроде. 200? Нет. Жоқ, 1 километр жем 1 метр. 200. 1 метрде 10 дециметр бар. 2 ма?
Сомен, енді жауапты қабылдайық енді. 2000. Сіз отырыңыз, мен қазір калькулятор алып келемін. Енді шатасып кетесіз. 2000. 2000 емес, 20. 20 деген жауапты қабылдаймын. 20 мен айтқан жоқпын деп секіріп кетті. Железобетонный 2000. Қабылдайық па? Қабылдаймыз. Жақсы, жауаптарыңызды қабылдадым. Ендеше дұрыс жауап. 2000 гектометр. Ай, молодец. Молодец. Жақсы, осымен жеңіл сұрақтар топтамасынан өттік. Ұтыс саны қазіргі таңда 15 мың теңге. Жақсы ойын көрсетіп жатырмыз. Бізде осы қиын сұрақ пен жеңіл сұрақтың арасында кішкене үзіліс бар. Ол үзілісті музыкалық үзіліс десек те болады. Кілең өнер адамдары болып отырғаннан кейін мен әрине сіздерден бір көрермендерге, миллиондаған біздерді қарап отырған көрермендерге бір теңге көрсетулеріңізді сұраймын. Алдиярдан басы, Алдияр бір Абай Құнанбаевтың бір өлеңін айтпашы, 175 жылдығы. Алдияр бізде кино актер, және де өлеңді де шебер оқиды, көптеген байқауларға қатысып жүрген жас жұлдыз Алдияр Қайратов. Боласың ба сен, қалай боласың әлде? Сен папаңыз Даниэль Қайратұлы. Сенің фамилияң Қайратов па, әлде сен де папаңның фамилиясына жазылдың бе, қалды? Қалай, толғанша. Қайрат Алдияр Таңдай жолдан. Ой, бәрекет, айттың ғой, Алдияр Қайрат. Дұрыс айтып отырмын ғой. Шабағыр қояды, Алдияр Қайратта. Сұрбұлтсын сұққап деді сыпан, көз боптың қыл тұман жерді басқан, білмеймін тұңғаныма, тойғаныма, жылқоны биек қашқан пай жарысқан, жасылшып бәжей жықпырынғыдай, растар күлмес жүгірмес бала шылай, қайшы шал кемпірде түсіп кетіп, жапырана айырған ағаш құрай. Ой, ой, ой. Сонымен ойын жалғастырайық, қиын сұрақтар. Әрине сұрақ қиын болады, бірақ бағасы 7000 теңгеден. Иә, дұрыс жауапқа әр сұрақтың жауабына 7000 теңгеден ақша беріп отырады. Қазіргі таңда қанжығаңызда 15000 теңге ақша бар. Қиын сұрақтар топтамасы. Телефоныңызда 6-шы сұрақ. Дональд Трамп АқШ-тың нешінші президенті? Обама нешінші болды? Обама несінші болды дейсіз бе? Иә. Ол сонда. Сіз маған қойып отырсыз ба сол сұрақты? Сол мен айтсам айта қоясың ба сосын? Қазір Обамаға звондап жіберейін мен. Несінші болдыңыз деп. Ал енді естеріңізге сала кетейін, егер жауап беру соншалықты қиын болып жатса, көршінің көмегі бар. Көршінің көмегіне жүгінуге болады, есігін қағып сұраймыз, бізге көмек беріңізші деп. Және де тағы бір сіздерде айта кетейін, егер де жауаптарыңыз дұрыс болмай қалған жағдайда, бір өмірлеріңіз күйеді, ақша жазылмайды, бірақ ойын әрі қарай жалғасады. Одан кейін күйсе, енді білесіздер ойын тоқтатылатынын. Сондықтан да ақша бере ма? Иә, әлі де мүмкіндік бар. Біздегі көршілерден сұрақ көрейік. Көршіден сұрайық, иә? Қай көршіге барамыз? Есімі кім? Ербол деген көршіміз, Ербол деген кісі. Ербол, Ерболдан сұрайық. Кім барады көршіге? Өзің барасың ба? Алып кет. Көршіміз үйінде болса жақсы болады екен. Қарап көрейік енді, бүгін сен болады, мүмкін үйінде шығар. Бар екен, үйінде адам бар. Олжалы отбасы. Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Саламатсыз ба? Амансыз ба? Бұл олжалы отбасы бағдарламасы. Есімім Бауыржан Орда. Мына кісіні таныстырып керек жоқ шығар, жақсы білесіз, көршіңіз. Бұл кісіге қазір сіздің көмегіңіз қажет болып тұр. Біз сұрап қойғанбыз Даниэльге, АқШ-тың қазіргі президенті Дональд Трамп АқШ-тың қаншасыншы, яғни нешінші президенті? Дональд Трамп АқШ-тың нешінші президенті деген сұрақ. Кешірім, не знаю. 54-й мүмкін положить ба, так? Үшінші. 54 деп есептейсіз, өзіңіздің ойыңызды. Жақсы, рахмет. Рахмет көмегіңізге. Жақсы, рахмет.
Көршінің көмегіне жүгіндік. Енді оның қаншалықты пайдасы тиді, Дәнелге тимеді ол жағын айта алмаймын. Не болғанда да біз бұл мүмкіндікті пайдаландық. Енді жауап беру керек. Ал егер қазір сіз жауап бермесеңіз, тағы бір өміріңіз күйеді. Оның үстіне мүмкіндікті де пайдаланып кетеді. Одан кейін ойын қиындай түседі. Сонымен бізге де жаңа көшеге барып, көше айтты, 54 деді. Енді бір бар ғой, не деп еске түсіретін бар, бізде білесіңдер ғой, бір баяғыда күліп едік қой, Обама президент болған кезде. Жолымыз төрт қара. Қара президент болып деген кезде 44-ші болды. Сол 44 деп айтқан олар, 44 деп айтқан. Енді Обама 44 болса, төрт қара президент болады. Төрт қой бәрі жерде. Онда 5-ші болды, 5-ші болады ол жағы. 54-тің наоборотқа, ана кісіден мысалы 54 деп айтты. Амина жаңа менен Обама нешінші президент деп сұрады, менің емес Данелден сұрау керек еді. Сонда 45 дейміз, иә? 45 дейміз. 45 дейміз. Жақсы, уақыт кетіп жатыр, бір жауапты қабылдайық. Сонымен Данелдің өзі жауап береді бұл сұраққа. Дональд Трамп 2017 жылы 17-ші қаңтарда сайланды. Және ол қазіргі таңда Американың 45-ші президенті. Жауаптарыңыз дұрыс. 7000 теңге ұтыстарыңызға қосылды. Қазіргі таңда ұтысыңыздың саны 22000 теңге. Кезекті сұрақ ойынның бағдарламасы бойынша, я 4 сұрақ қалды, 6-ауына жауап бердіңіздер. Ойынның шарты бойынша үй сұрағы. Балалардың бөлмесінде компьютердің жанында сурет тұр. Суретте қандай жәндіктер бейнеленген? Мадияр білесің бе? Уже коробка бар. Көбелек. Су ағып жатыр, иә? Шөп бар. Шөп. Шөпті бастан ебі. Болды ғой тиме. Орнын? Бастан ебі. Қандай не ғой? Білесің бе? Күндік. Жоқ, күнді ғой. Жәндік, жәндік емес. Жәндік. Бұл тек қана көбелек па? Жоқ, божья коровка еще. Көбелек және қызыл қоңыз. Дұрыс па? Көркемдай. Данел, қалай? Енді кім қарап келеді? Жауап дұрыс па, дұрыс емес пе? Алдияр, Мадияр және мен. Үшеуміз баруымыз керек. Ал кеттік қарайық. Қане, кіреміз. Кіреміз. Көрейік, суретте қандай жәндіктер бейнеленген. Дұрыс па? Жарайсыңдар, жігіттер. Жарайсыңдар. Кет. Маня, дұрыс па? Дұрыс. Саяжан қарақмайды. Екі ақ сұрайды. Алдияр менен Мадияр, сіздердің қанжығаларыңызға тағы да 7000 теңге қосты. Келесі кезектегі сұрақ, ақиқаттығы дәлелдеудің нәтижесінде анықталатын математикалық тұжырым қалай аталады? Геометрия дан ба? Аксиомам бар, теоремам бар. Вот аксиоманы анықтамасын айтшы? Кажи, ол доказывать етпейді, әжірі просто айта салады. Аксиома ма? Значит, он напротив дәлелденетін қайсысы? Аксиома демек дәлелденбейтін. Теореманың бірі дәлелденбейтін. Ал бұл жерде дәлелденетін. Тұжырымы ақиқаттығы дәлелдеудің нәтижесінде анықталатын математикалық тұжырым қалай аталады? Ол демек, яғни? Теорема. Жақсы, жауапты қабылдадым. Жарайсың ба? Я тұжырым арасында да теорема деп аталады. Ол аксиома, аксиоманың өз теорема. Ол дәлелденбейтін. Дәлелденбейтін. Ой, нағыз рахаттың қойсақ. Шот ойын ойнап жатыр, ақша ұтып жатыр. Бұл сұраған ақтеп өп жүр өзімен өзі. 30 саны 36000 теңге. Қиын сұрақтың кезектісі, яғни 900 сұрақ. Өте қиын сұрақ, мұқият болыңыздар.
Adam genomunda kança kromosoma var? Kança? Сұрақты қойған бойда, сұрақты қойған... 46. Я, адам геномында расында да 46 хромосома бар. Онша сұрақ. Көне грек мифологиясында Клио музасы қай саланың жебеушісі деп саналған? Жебеушісі? Иә. История, история. Клио. Муза. Саласы, саласы дейсіз бе? Клио музасы. Клио деген не мағына береді? Соны түсінбейсіз шығар. Жалпы грек мифологиясында 9 муза бар. Грек мифологиясында 9 муза бар. Философия, әдеби деп сол ғой енді сол. Жауапты қабылдайын. Философия деп жауап бердік. Жаңаға айтылған салалардың ішінде лирика, трагедия, поэзия, көп деген тарих, көп деген салалардың ішінде бұл Клио музасы дәл тарих саласының жемеушісі болған. Амина осы тарихты басында айтты. Мен ба? Иә. Онда тұрған ештеңе жоқ. Сіз жақсы ойын көрсетіп, ойынды аяқтадық, 9 сұраққа жауап бердік, оның ішінде өмір күйді. Енді сіздердің келесі кезеңдеріңіз супер ойын. Супер ойынды ойнаймын деп келісуге болады. Ойнаған жағдайда 43,000 екі есе көбейеді, 86,000 теңге. Ал ойынды осы жерден тоқтатамыз десеңіздер, 43,000 теңгені сіздерге береміз. Бірақ ескертіп қояйын, супер ойынның сұрағы өте қиын, және ол жерде сіздерге ойлануға бар жоғы 1 минут қана уақыт беріледі. Сұрақ әртүрлі болуы мүмкін, әр саладан, тарих, математика болуы мүмкін, мәдениеттен болуы мүмкін, әдебиеттен болуы мүмкін, киноиндустриядан болуы мүмкін, әртүрлі химия саласынан болуы мүмкін, жан жақты, сондықтан қатып қалған нәрсе жоқ, сондықтан ойланыңыздар. Сен не ойлайсың? Капитан командасы өз капитан болғанмен, бірақ бәрібір шешімді Мадина қабылдайды екен. Мадинадан сұрайық деп отырмыз. Мадина, капитан командасы сізден сұрап жатыр, не істейік, ойнайық па, ойнамайық па, Мадина шешеді дейді. О, қазақ. Не істейсің, қазақ? Сонымен көпшіліктің қалауы бойынша ойын осы жерден тоқтатылады. Солай ғой, ендеше, Алдияржан, сен жүгіріп барып балға келе ғой. Мына сиқырлы сандықты сындырамыз. Қанша 30 ұттыңыз осы сиқырлы сандықтың ішінде пайда болады? Мына жаққа өте ғой. Мына жаққа келе ғой. Жаяқ, ал. Кім сындырады? Ақырын, ақырын. Давай, давай. Ага, тағыда. Бәрекелді, бәрекелді, тамаша, тамаша. Отыстарыңыз құтты болсан. Құрметті көрермен, сіздің де хабар арнасының сайтына алдын ала өтініш білдіріп тура осы кісілер сияқты жеңімпаз болуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Бұл Олжалы отбасы бағдарламасы. Есімім Бауыржан Орда. Жеңісті күндерде жолыққанша.